14 шілде 2025 жыл. Біз қазір сотқа келдік. Жаркент қаласындағы Панфилов ауданының соты. Дұрыс қой, иә, осы сот ақпарат несі ғой? Мына жерде бірдеңелер жазылып тұр. Ақпарат дейді. Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызметшілер әдеп кодексі дейді. Кім екен маған звондаған? Біреу звондап, а, акиматтан звондапты ғой, жарайды. Алматы қаласының. Қазір ше, анау нелер жоқ. Екінші жақтан келетін адамдары. 3 минут қалды. Енді күтіп отырмыз. Динаш өзі келді. Телефон неге тастаймыз? Ашық сот қой. Телефонды сотқа кіруге болмайды. А неге болмайды? Бұл ашық сот. Сіз неге кіруге болмайды? Ашық сот қой бұл. Ашық сот, телефонға кіруге болмайды сотқа. Жоқ, ашық сотқа телефонмен кіре береді. И вообще сотқа кіре береді. Я имею полное право. Это мое личное. Мен осы кісімен келдім, қолдаушысымын. Мен Алматыдан әдейі келдім. Сотқа қатысуға құқығыңыз бар, бірақ ол телефонмен түсіріп нетуге құқығыңыз Нет, а қандай заңмен болмайды, айтыңызшы? Қандай заңмен болмайды, айтыңызшы? Жүр, кіремін мен. Интересы какие-то. Маған заңды айту керек қой. Осындай баппен саған кіруге болмайды. Рұқсат бермейді деп. Түсірмейді десең, жарайды, мен айтайын, жарайды, түсірмеймін деп. Вот кірген кезде мен сұраймын.